Hello everyone. Сәлеметсіздер ме 6 сынып оқушылары? Бүгін біз 9A модульдегі тақырыптарды жаттығулардың жалғасын орындайтын боламыз. 101-102 бет. Exercise 5. Choose the correct item. Балалар 5-ші тапсырмада берілген сөйлемдерде will немесе to be going to етістіктердің дұрысын қоятын боламыз. Қайсысы сәйкес келеді? Мысалы, will деген етістік болашақ шақта және әсіресе бір нәрсені жоспарлаған кезде, срочно бір жағдайлар болып қалған кезде соны жасау ниетте қолданылады екен. Ал going to етістігі бір нәрсені болжау немесе ниеттенген кезде қолданылады екен. 1. I promise I will try a green curry in Thailand. 2. We're going to take a gondola ride today. I arranged it last night. 3. I will call a taxi for you. 4. I think cars won't need drivers in 50 years. 5. You are packing a suitcase. Are you going to go on holiday? 6. It started raining, so we won't go to the open market this morning. Exercise 6. Fill in any, all, other, no, every. Балалар 6-ші тапсырмада мына есімдіктерді қойып шығамыз. Any, all, other, no, every. 1. There aren't any boats out today because it's windy. Бірінші сөйлемде are not деген есімдік қолданып тұр, not болғандықтан біз any деген сөзді қолданады екенбіз. 2. You can park your car on the other side of the road. Other side деген арғы жағына, көшенің арғы бетіне деген мағына береді. Егер сөйлемдерді толықтырып аударатын болсаңыздар, әрбір сөздің мағынасы шығады. Сөздерді қоюға оңай болады. Келесі 3. I had no chance to see anything in Rome because I was there for work. Менде ешқандай мүмкіндік болмады деп нәтиже аударылады. 4. It snowed, so every plane in the airport was delayed. Әрбір ұшақ деп аударылады екен. Every plane in the airport was delayed. Әрбір ұшақ аэропорттағы кешіктірілді. 5. All visitors to this beautiful country enjoy their stay. All дегеніміз барлық туристерге әдемі ел оларға ұнады. Exercise 7. Listening and speaking. Listen to James and Stella describe their journey to school. Which means of transport does each person use? Listen again. How long does it take each person to get to school? Тыңдалым және сөйлеу. 7-ші жаттығуда Джеймс пен Стелланың мектептегі сапарын қалай сипаттады? Тыңдалымды тыңдайсыздар. Олар қандай көлікпен қолданады екен? Мектепке бару үшін қанша уақыт алады? James goes to school by bike. It takes him 20 minutes to go to school. Джеймс мектепке велосипедпен барады. Мектепке бару үшін 20 минут уақыт керек. Стелла мектепке пойызбен барады. Стелла мектепке бару үшін 1 сағат уақыт керек. 1 сағатта жетеді. Exercise 8. Describe your journey to school to your partner. Балалар 8-ші тапсырмада мектепке баратын сапарыңды сипатта серіктесімен. Exercise 9. You are on holiday and you've traveled in a strange means of transport. Complete the postcard to your English pen friend. 50-60 words. Балалар 9-ші тапсырмада сіздер демалыста бірінші рет қызық көлікте жүрсіздер. Ерекше көлікте. Астында берілген посткартты толтырып, досыңа хат жаз. 50-60 сөзден тұратын. The next one, келесі бет. Model 9B, comparative superlative. Салыстырмалы және үстемдік сын есімдер. Exercise 1. Read the table, say the examples in your language. Adjective деген сын есім, comparative салыстырмалы, superlative үстемдік сын есімдер. Short adjectives қысқа сын есімдер. Қысқа дегеніміз жаңағы бір буыннан тұратын сондай қысқа сын есімдер.
Мысалға clean, cleaner. Салыстырмада cleaner и жалғанып кетеді, er. Er жалғаннан кейін обязательно than деген салыстырмалы шырай тұрады екен. Than деген ол бір нәрсеге қарағанда деп аударылады екен, қарағанда. Cleaner тазарырақ, мына затқа қарағанда деген. Superlative сын есімдер олар үстемдік сын есімдер, мысалға the cleanest, яғни сын есімге est жалғанады екен. Мағынасы ең мықты, ең үлкен, ең таза деген мағына береді екен. Сол сияқты қалғандарына осылай мысал келтірген. Big, bigger than, the biggest. The-ні біз обязательно қолданамыз. The biggest, ең үлкен деп аударылады. Noisy, noisier than, the noisiest. Nice, көркем, жақсы, әдемі. Nicer, әдемірек. The nicest, одан да әдемі, ең әдемі деп айтуға болады. Немесе сүйкімді деп айтуға болады. Noisy, шумный, noisy, шулы, деп айтуға болады. Шулы, мынаған қарағанда, ең шулы. Келесі long adjectives, ұзын деп аударылғанмен, бұның мағынасы екі буыннан тұратын, немесе үш буыннан тұратын сөздер жатады. Exciting. Бұндай ұзын сөздер кездескенде сын есімдер, ондай жағдайда біз more алдына қояды екенбіз. Более деп аударылады, қызықты, қызықтырақ деп, үстемдік сын есімде the most exciting. Яғни сын есімнің алдында the most-ті қолданады екенбіз. Ең қызықты деп аударылады екен. Келесі irregular adjectives, тікелей аударғанда дұрыс емес сын есімдер деп аталады. Бұл сын есімдер түбімен өзгеріп кетеді екен. Мысалға good, жақсы, better, жақсырақ, best, ең жақсы. Бұның алдында жаңа more немесе most деген сөз тұрмайды. Және бұған er және es жалғанады екен. Бірақ good, gooder, the goodest деп айтпаймыз, сондықтан бұлар түбімен өзгеріп кетеді. Келесі bad, worse, worst. Жаман, жаманырақ, ең жаман. Much, many, салыстырмалы шырайда more болып кетеді, ал үстемдік шырайда most болып кетеді. Much, many деген көп деген сөз, көбірек және ең көп. Астында мысалдар берілген. Мысалы, the tour was more exciting than I expected. Бұл тұр өте қызықтырақ болды, мен күткеннен де дейді. It is the deepest ocean in the world. Бұл әлемдегі ең терең мұхит. Planes are faster than trains. Ұшақ тезірек, пойыздарға қарағанда. Planes are the most expensive means of transport. Ұшақтар ең қымбат көлік құралы. She is the best student of all. Ол ең үздік, ең жақсы студент барлығының ішінен. To compare two people, things, places, etc. we use. Біз екі адамды немесе заттарды, жерлерді салыстырған кезде осы сөздерді қолданамыз. New York is bigger than York. Нью-Йорк қаласы үлкенірек Йорк қаласына қарағанда. New York is as noisy as Los Angeles. Нью-Йорк Лос-Анджелес қаласы сияқты шулы қала. York isn't as crowded as New York. Йорк қаласы Нью-Йорк қаласы сияқты адамдар толы қала. New York is much noisier than New York. Нью-Йорк қаласы шулы қала Йорк қаласына қарағанда. York is less expensive than New York. Йорк қаласы аздау қымбатырақ Нью-Йорк қаласына қарағанда. Exercise 2. Complete the sentences with the adjectives in the comparative form. Салыстырмалы сын есімдерді қолданып, сөйлемдерді толықтырып жазамыз. 1. London is more expensive than Bath. Біз неліктен more'ды қолдандық, өйткені мұнда than деген салыстырмалы шырай тұр, қарағанда деп бірдеңені салыстырып тұр. Сондықтан more'ды қолданамыз. 2. London is noisier than Bath. Екінші сөйлемде noisier er деген жалғауды қойдық.
Өйткені ол бір буыннан тұратын сөйлем болғандықтан, салыстырмалы шырайға жатады. Than тұрғандықтан. 3 London is bigger than Bath. 4 London is more crowded than Bath. Exercise 3. Compare two cities, towns, villages in your country. Балалар үшінші тапсырмада қалаларды ауылдармен салыстырамыз. Мысал келтіріп. Exercise 4. Look at the pictures. Compare the two means of transport. Use fast, relaxing, expensive, noisy, comfortable, safe, exciting. Балалар төртінші тапсырмада мына суретке қарап, екі көлікті салыстырамыз. Астындағы берілген сөздерді қолданады. Мысалға, trains aren't as fast as planes. Planes are much faster than trains. Exercise 5. Make comparisons with your partner as example. Бесінші тапсырмада мына сөйлемге қарап, астында мысал берілген, соны салыстырып жазамыз. Мысал, London is very crowded. Yes, but St. Paul is more crowded than London. Tokyo is the most crowded of all. Лондонда адамдарға толы қала. Бірақ Сан-Паулода одан да көбірек адамдарға толы, Лондонға қарағанда дейді. Ал Токио ең адамдарға толы қала. 2. Kazakhstan is very cold. Greenland is much colder than Kazakhstan. Antarctica is the most coldest of all. 3. Cars are very fast. Trains are much faster than cars. Planes are the fastest of all. 4. The Yangtze River is very long. The Amazon River is much longer than the Yangtze River. The River Nile is the longest river of all. Exercise 6. Compare the three cars. Балалар алтыншы тапсырмада үш көлікті салыстырыңдар. Ұланның, Айдардың және Дамирдің көліктерін. Астында мысал келтірген. Ulan's car is expensive. Aydar's car isn't as expensive as Damir's. Aydar's car is more expensive than Ulan's. Damir's car is the most expensive of all. Мына берілген нүктесіне қарап анықтайтын боламыз. Ұланның көлігі қымбат, Айдардың көлігі Дамирдің көлігі сияқты қымбат емес. Айдардың көлігі Ұланның көлігіне қарағанда қымбаттырақ, Дамирдің көлігі ең қымбат көлік барлығына қарағанда. Екінші сөзді алайық. Ulan's car is fast. Aydar's car isn't as fast as Damir's. Aydar's car is faster than Ulan's. Damir's car is the fastest of all. Үшіншісі, Damir's car is comfortable. Aydar's car isn't as comfortable as Damir's. Aydar's car is more comfortable than Damir's. Ulan's car is the most comfortable of all. Төртінші, Aydar's car is small. Ulan's car isn't as small as Aydar's. Ulan's car is smaller than Aydar's. Damir's car is the smallest of all. Exercise 7. Put the adjectives into their superlative forms and complete the sentence with the nouns in the list. Балалар жетінші тапсырмада астында берілген зат есім сөздерді тиісті орындарға қоямыз. Сөйлемдерді толықтырамыз. Балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Сабағың пайдалы болса, лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар. Бай-бай.